Сонымен салықтан жалтарғандар қалай жазаланады? Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, Мейрамгүл Мәдәлі өздеріңізбен бірге. Сіздер үшін өте бір қызық тақырыпты талқыламақпыз. Бүгінгі бір актуалды тақырыптардың бірі Ержан Бектваев мырзамен талқылаймыз бұл мәселені. Астана қаласы мемлекеттік кірістер басқармасынан келіп отыр. Қош келдіңіз. Ержан, айтыңызшы, қазір барлық жаңағы базарларда дейік, таксистер болсын, иә, бұрын соңды. Енді сіздердің негізгі мақсаттарыңыз осы азаматтардың салықтан жалтармай, салық төлеуі болған ғой осы жаңалықты енгізер кездегі, иә. Соңғы, егер өзгерістерге қарайтын болсаңыз, нарықтағы өзгерістерге бәрі бізге қолма-қол ақша алып келіңіз, иә. Немесе қолма-қол ақшамен төлесеңіз бір баға болады. Ал егер төлем перевод жасасаңыз банк арқылы, онда екінші баға болады деген мәселені айтып жатыр, иә. Қалай ойлайсыз? Біз енді халық, мен ойлаймын, халықтың ақшасы онша көп болмағандықтан олар қолма-қол ақшаға өтеді бәрібір. Қаласақ та, қаламасақ та. Бұл өзгеріс өзінің мақсатына жете ме, жетпей ме? Ақтай ма, ақтай ма, ақтай ма, ақталмады ма? Менің ойымша бұл өзінің мақсатына жетеді. Жалпы бұл ретте айта кететін жайт, екі жақты мәселе бұл жерде. Тұтынушының құқы да қорғалуы тиіс. Егер ол жаңағы төлем картасымен сауда жасағысы келіп тұрса, сатушы оған былай айтқанда сондай мүмкіндік беру керек, беру қажет, иә. Бермесе жалпы бұл заңнаманың енгеніне 2-3 жылдан астам уақыт кетті, асты. Пост терминал дейміз ғой, немесе кассалық аппарат дейміз, пост терминал дейміз. Ондайды ұсынбаса пост терминал, оған әкімшілік құқық бұзушылық айыптары тағайындалады жалпы, егер тұтынушы арызданған жағдайда. Тұтынушы арызданатын болса, сондықтан бұл жерде мен тек жаңағыдай қолма-қол ақшамен сізге сауда жасаймын деген талаптан тұтынушының құқы бұзылмауы тиіс бұл жерде, оны да ойлаған жөн. Айыппұлдың мөлшерін жаңа есептедім. 15 айлық есептік көрсеткішпен қанша, қателеспесем, 300 беді? 100 екен. 100 айлық есептік көрсеткіш аралығында. Иә? Иә, ол 3600 қанша еді? Қазір айтамыз ке, 3692 ғой, иә, биыл айлық есепті көрсеткіш 2024 жылы. Егер осыны 15-ке көбейтетін болсақ, онда ең кіші деген айыппұлдың көлемі 55380 теңге болады екен. Дұрыс қой. Ал ең үлкен деген айыппұлдың көлемі 369200 теңге болады. Бұл жерде сіз жалпы халықтық декларациялау соның бұзған азамат, азаматтарға әдеттемесінде объектілерін жасырған жағдайда салынатын айыппұлмен кішкене шатастырып отырсыз. Максималды сомасы бұл жерде салық сомасынан 200%-ға дейін салынады. Бұл тақырыпқа қазір жақсы. Ал енді мына жерде кәсіпкерлерге онда қандай айыппұл салынады? Мысалы, кәсіпкер қолма-қол ақшамен ғана қабылдаймын деп сізге тұрып алды, тұтынушы арызданды. Қанша көлемде айыппұл салынады? Бұл жерде қарап жүру керек бұзылушылық кодексінен. Бұл кодекске сай, иә, салық кодексіне сай. Әкімшілік бұзылушылық кодексінде бұл норма қарастырылған. Егер тұтынушы төлемдік терминал арқылы, карта арқылы төлеймін деп оған рұқсат берілмеген жағдайда, ол арызданған жағдайда салық органдары арқылы әкімшілік құқық бұзушылық қарастырылады. Қараңызшы, енді бұл биылғы жылы 1 қаңтардан бастап қана енгізіліп жатқан өзгеріс қой? Талап деп айтайықшы, дұрыс қой? Жоқ, бұл талап 2000 пост терминал қолдану 20 жылдан бері талап. Жоқ, ол түсінікті. Осыған дейін мысалы төлемдерді, жаңағы аударымдарды мобильдік тексереміз деген талап болған жоқ қой? Жоқ, бұл жерде кішкене сұрақ былай түсіндірейін. Бұл жерде мемлекеттік кірістер органдары кезең-кезеңімен белгілі бір
топқа сәйкес, санатқа, категориямен жыл сайын тексеріп отырады. Мысалы, былтыр 23 жылдан бастап мемлекеттік қызметкерлердің төлем сомаларын қарай алады, түсіп жатқан жаңағы. Перевод деп жатырмыз осы қызмет түсіп жатқан. Келесі 2025 жылдан бастап, биыл 24 жылы жүзеге асып жатқан переводтарды кәсіпкерлердің, жеке кәсіпкерлер, соларын переводтарын да қарай алады мемлекеттік кірістер органдары. Яғни қазіргі таңда егер кәсіпкер төлемін перевод арқылы алып жатса, келесі жылы осы 24 жылы кезеңі үшін салық органдары тиісті талдау жасап анықтай алады. Енді ол жерде де бірнеше өзінің критерий дейміз ғой, түрі нелер болады ғой, талаптары. Егер ай сайын 100 төлемнен артық төлем түсіп отырса. Ай сайын ба, әлде 3 айда ма? Ай сайын 3 ай көлемінде тоқтаусыз. Ай сайын 100-ге жетсе? 100-ден аса түрлі абоненттен, түрлі кісілерден перевод түсіп жатқан жағдайда, бұл жерде енді әрине салық төлеуден жалтару дейді ғой, сонда тәуекелдігі анықталады, риск, уклонение дейді ғой. Сондықтан ол сума бойынша тиісті бір хабарлама жолдану мүмкін жаңағы кәсіпкерге. Енді қараңызшы, мысалы, сіз жеке кәсіпкерсіз, дұрыс қой. Сіздің жеке кәсіпкер ретінде төлейтін салығыңыз бар. Бірақ сіз бәрін мобильдік жаңағы төлемдер арқылы, переводтар арқылы, аударымдар арқылы қабылдап жатсыз. Демек, сіз бұны кәсіпкер ретінде жасырып отырсыз деген сөз ғой? Әрине, бұл жерде... Сіз салық төлемей отырсыз? Бұл жерде жалпы салық кодексінің 166 бабына сәйкес барлық ақшалай айналым кассалық машина аппарат арқылы және пост терминал арқылы жүргізілу тиіс делінген. Сондықтан бұл жерде кәсіпкерлік аясында жүргізіліп отырған ақша айналымы міндетті түрде пост терминал арқылы, кәсіпкерлік шот арқылы өтуі тиіс деген бұл жерде мағына ғой. Ал ол жасап жатқан аударымдар, переводтар, ол кәсіпкерлік шотқа түспейді, ол жеке өзінің шотына түседі. Негізі бұл жерде тағы айта кететін жайт, жалпы перевод деген ол алынып тасталынбайды, ол қалады. Мысалы, әркім, кез келген тұлға, жеке тұлға ретінде жақындарымен немесе басқа да жеке мақсаттарда перевод жасай алады. Бұл айтылып отырған мәселе тек осындай периодтар, аударымдар ай сайын 100-ден аса абоненттерден сізге түсіп отырса, және тоқтаусыз 3 айдан асып кетсе, яғни белгілі бір сұрақ туындайды негізі. Өйткені енді кез келген адам ай сайын 100-ден аса төлем қабылдай алмайды ғой. Логикаға кішкене сәйкес келмейді негізі. Асар болса ше, жылу жинап атсыз. Енді жинап жатыр. Туыстарыңыздан үй соғайын деп, мысалы. Олар сізге ай сайын жіберіптір. Жоқ, бұл жерде әрине ол өмір болғандықтан түрлі жағдайлар болады. Немесе басқа да жағдайда жинаумен айналысуы мүмкін ол кісі. Бірақ бұл жерде жаңа айтып отырмын, ондай хабарлама туындауы мүмкін, ол деген жаңа уведомление келіп жатса ол кісіге салық органының. Ол сол хабарламаға түсініктеме жаза алады. Не үшін жинап жатқанын, не қандай мақсатта болып жатқанын. Әрине, ол түсініктеме егер расталған жағдайда, енді бұл талдау ғой. Талдау нәтижесінде ол кісіге сұрақ туындады. Ол сұраққа негіздемемен ол жауап берсе, әрине, сұрақ сонымен басылады. Ал егер расымен түрлі жағдай болады, кісі білмеуі мүмкін ол. Онда ол сол әрі қарай төлемдерді тек карта арқылы немесе... Бірақ бәрібір айыппұл салынады бұл азаматқа, дұрыс қой? Жоқ, бұл жерде айыппұл салынбайды. Бұл жерде егер жаңағыдай ол кісінің перевод арқылы сауда жасап жатқан анықталса, сол сумма көлемін жеке табыс салығы ретінде ол декларация тапсырады. Солай ма? Яғни сол сумма. Ал айыппұл ол бұл жерде... 10% жеке табыс салығын төлеу керек, ол бізді көріп отырған кәсіпкерлерге айта кетейікші осы тұста, мысалы, упрощенный режим деген режим бойынша жұмыс істейтін кәсіпкерлер бар. Ол кісілер барлық түскен жаңағы суммадан тек 3% ғана төлеу керек. Яғни, құрметті кәсіпкерлер, сіздерге тиімдірек, дұрыс па? Сіздерге жаңағы ипіңіз арқылы соның есепшотына төлеп 3% төлеген тиімдірек,
ертең анықталып 10% төлеп жатқанша бүкіл аударымнан. Бірақ мына жерде тағы бір мәселе бар. Кәсіпкерлер не үшін қашады, білесіз қой? Кәсіпкерлер, жау өзіңіз айтып отырған пост терминалдарды пайдаланғаны үшін банктердің процент алу пайызы жоғары болғандықтан қашады. Яғни, мысалы, бір банктің пост терминалға алатын проценті 5%, екінші банктікі тағы да одан да жоғары деген сияқты. Сіздер осы мәселені ескердіңіздер ма негізі? Бұған кәсіпкерлер дәл нақты осы мәселеге қарсы ғой. Егер ол 1% болса, кәсіпкерлер жалпы көлемін алған кезде 4% төлеп отыратын еді да, мысалы. Бұл мәселе де қарастырылып жатыр. Енді бұл жерде мемлекеттік кірістер комитетімен жалпы бұл мәселе қарастырылып жатыр. Алдағы уақытта жаңа екінші деңгейлі банктермен қазіргі таңда жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бұл туралы кейінірек тағы да қосымша жаңалық болады деп ойлаймын жақын арада. Негізі бұл кәсіпкерлердің наразылығы орынды пайыздық деңгейлер бойынша. Бұл проблеманы кірістер комитеті біледі. Бұл жерде ол мәселе банктермен, екінші деңгейлі банктермен қарастырылды қазіргі таңда. Түсінікті. Тағы да бір осы мәселені нақтылай кеткім келеді бізді көріп отырған көрермендер үшін. Яғни, егер сізге аударылатын төлемдердің көлемі айына 80 болса, мәселе, 100-ге жетпесе, онда сіз тексеріске түспейсіз. Енді бұл жерде мен енді орташа жаңағы, қалай айтсам болады, тәуекелді басқару жүйесі дейді, ол система управления рисками. Орташа критерийін сіздерге айтып өттім, енді ол жерде түрлі критерийлер бар. Сондықтан бұл жерде жаңағы 100-ге дейін қабылдап, әрі қарай қой деген бұл жерде дұрыс болмайды. Жалпы кәсіпкерлерге бұл жерде үндеу ғой. Бұған дейін президенттің жарлығымен 3 жыл мораторий болды. Кеше осы биылғы жылға дейін тексерістерге мораторий болды. 4 жыл, 19 жылдан бастап, 20 жылдан бастап. Сондықтан бұл жерде енді ашық түрде сауда жасауға үндеу, шақыру. Тағы бұл жерде айта кететін жайт, көп деген кәсіпкерлер нақты жаңағы айналымдарын көрсетсе, НДС-қа шығып кетеміз деп қорқады. Бұл жерде қазір бізде розничный деген арнайы салықтық режим енгізілді. Сол режимді қолдана алады. Енді ол әр облыс деңгейінде мәслихаттар шеше алады. Проценттік пайыздық көлемін біздің Астана қаласында 4% көлемінде бекітілген. Бұл жерде бір ерекшелігі бұл режиммен жұмыс істеген жағдайда. Бұл да сол упрощенный режим сияқты, жеңілдетілген режим сияқты, бірақ 90 сайын тапсырады декларацияны. Бір жаршылдық емес, 90 сайын тапсырады. 3 айда? Және 3% емес, 4% тапсырады. Бірақ жаңағы қосымша құн салығына өту көлемі 20 мың МРП емес. Ол жерде сәл қазір есімде жоқ. Ол жерде өте үлкен. Көбірек, иә? Көбірек, және порог дейміз ғой жаңағы. Шектеу өте үлкен, сондықтан ол осы режимді қолдана алады. Сондықтан енді қазір салық кодексіне жыл сайын түрлі өзгерістер енгізіліп жатыр ғой. Бизнес өкілдерінің ұсыныстарымен енгізіліп, қазір де жаңадан қарастырылып жатыр. Сондықтан дәл қазіргі таңда осындай жаңалықтар қарастырылған. Сондықтан кәсіпкерлерді жаңа әңгіменің аяғында переводтармен шектелмеуге шақырамыз. Ашық шығып, көрсетіп, ашық еркін жұмыс істеуге шақырамыз. Дұрыс қой, иә? Жаңа сіз айттыңыз, уведомление келеді, иә? Қайда келеді? Енді ол салық кодексіне сәйкес біз салық төлеушімен сіздер бір кабинетке жібересіздер, ол кабинетті ешкім ешқашан ашпайды, оны көрмейді, оны уақыт өтіп кетеді, үнемі сондай бір проблема бар да. Неге сол екінші деңгейлі банктердің кәдімгі әркімде қосымшасы бар ғой, соған кәдімгі сообщение болып келіп тұрса, әр адам менше көретін еді. Осы мәселені көтеру керек сияқты. Жоқ, бұл жерде бұл норма салық кодексімен қарастырылған ғой. Салық төлеушінің салық органымен қарым-қатынасы, взаимодействие дейміз ғой.
бетпе-бет қарым-қатынаста болады, немесе егер ол салық төлеуші электронды цифрлық кілті болатын болса, ол автомат түрде Егофтағы өзінің салық кабинетіне. Я, осы мәселен айтып отырмын, да? Яғни, бұл салық кабинетін күнделікті мынау мобильдік қосымшаларды пайдаланған сияқты пайдаланбайсыз ғой, я? Енді салықтың өзіне жылына бір кіресіз деген сияқты. Жоқ, бұл ұсынысыңыз дұрыс. Негізі, бұл жөнінде де жеңілдету керек сияқты. Жоқ, бұл жөнінде де екінші деңгейлі банктермен бұл жұмыс жүйеге қойылған. Мысалы, бізде өзіңіз білесіз, жыл сайын мүлік салығы бойынша есептелуі жүргізіледі. Көлік салығы бойынша жыл сайын азаматтарымыз көлік төлеу салықтарын төлеуі тиіс. Есептеулер салық органдары жүргізеді, начисление. Және ол халыққа жету үшін жаңағы хабарлама жіберіледі, жаңағы коммуналдық қызметтер арқылы квитанцияға жіберіледі. Және осы екінші деңгейлі банктер арқылы осы екі жылдай болды, хабарлама да жіберілді. СМС хабарлама. Yeah. 22-ші жылдан бастап, тағы да, мысалы, егер салық декларациясын уақытылы тапсыр алмай қалған жағдайда, әкімшілік құқықбұзушылық кодексі бойынша хаттама толтырылу тиіс қой. Осындай сұрақ бойынша, біз хабарлама жолдаймыз салық төлеушіге. Осы хабарламалар бойынша, екінші деңгейлі банктер арқылы, тағы да осындай жоба жүзеге асты, пуш уведомление дейміз, осындай хабарлама жіберіліп отырады. Сіздің атыңызда, кірістер органынан хабарлама бар деген сияқты, жаңағы банктің мобильді приложениялары хабарлама береді. Әрі қарай салық төлеуші тиісті салық органына барып, анықтап жатады қандай сұрақ екен. Бұл өте жақсы. Декларация тапсыруға байланысты, иә? Биыл кәсіпкерлер, иә? Тапсырады жеке кәсіпкерлер, дұрыс қой. Және барлық бұл түріне қарамайды, жаңа біз айтып жатырмыз, упрощенный режим бола ма, бұл жеке кәсіпкер бола ма, жауапкершілік шектеулі серіктестіктің басшылары бола ма, сондықтан биылғы жылы нені ескеру керек олар тапсырған кезде? Енді бұл жерде жалпы халықтық жариялау ғой, декларация. Біз енді биыл үшінші кезеңіне өтіп отырмыз. Мемлекеттік қызметкерлер 21-ші жылдан бастап тапсырып жатыр бірінші кезеңмен. Былтыр 23-ші жылы квазимемлекеттік секторлер, мемлекеттік бюджеттік организациялар кірді. Биыл енді жеке кәсіпкерлер, заңды тұлғалардың құрылтайшылары дейміз, учредителдері және қатысушылары, участники, директорлары солар тапсырады. Бұл жерде енді біз входная дейміз ғой, алғашқы кіріс декларациясы 250-ші нысан форма, активтер мен міндеттемелер туралы декларация. Бұл жерде негізінен сыртқы шетелде тіркелген мүліктер бойынша ақпараттар көрсетіледі. Және қолма-қол ақшасы болған жағдайда, егер 10 мың МРП-дан асқан жағдайда, қазір 34 миллионнан асқан жағдайда, сол суманы көрсетеді, аспайтын суманы көрсетеді. Аспайтын. Асқан жағдайда ол заңнамаға сәйкес депозитте банктерде сақтау керек. Яғни сол банктық шоттарында көрсете алады. Жақсы. Мынандай сауал қойғым келіп тұр. Мысалы, былтырғы тапсырған азаматтардың ішінде соғып жатқан үйлер бар, иә? Мүліктер бар, немесе бір коммерциялық недвижимость дейміз. Жылжымайтын мүліктер болуы мүмкін, бірақ олар оны құжаты жоқ болғандықтан ұмытып кеткен азаматтар бар екен, иә? Олар биылғы жылы соны қайта тапсыра ала ма, немесе сол тапсырған декларациясына қосымша бір өзгерістер енгізе ала ма? Негізі салық кодексіне сәйкес кіріс декларациясына входная ең алғашқы тапсырылатын қосымша өзгеріс енгізе алмайды. Ал бірақ енді ол салып жатты ғой, бірақ оның құжаты жоқ әлі, иә? Бұндай жағдайда қарастырылған ғой мүмкіндік. Қазіргі таңда міне қазір Алла қаласа 15-ші қыркүйекке дейін биылғы жылы тапсыру мерзімі, иә, 9 айдан асам. Бұл осы негізі жақсы сұрақ. Бұл жерде егер де кісінің тұлғаны атында соғылып жатқан объекті болатын болса, ол былтырғы 23-ші жылдың 31-ші желтоқсан күніндегі жағдайға оценка жасатып, бағалап жасатып,
декларация тапсырған кезде сол суманы жасса болады, иә? Тапсыратын кезде 05-ші приложение қосымша 250-дің қателеспесем сол жерде белгілейді де, түртіп жаңағы объектіні көрсетеді. Осында-осында объект бағаланған сумасы. Иә, өткені ол объект әлі мемлекеттік тіркеуге берілмеген, бірақ оның активі ғой, иә, сондықтан көрсете алады. Және де бұл жерде ол тұлғалар биылда тапсырама, демек былтыр тапсырған азаматтар? Жоқ, былтыр тапсырған азаматтар. Жалпы бұл 250-ші декларация міндетті. Жоқ, менің айтып отырғаным, олар ұмытып кетті ғой, жазбады. Иә, олар білмеді, мысалы, ақпарат жетпеді оларға. А қазір олар осыны биыл қосымша тапсыра ала ма, әлде қалай? Жоқ, енді бұл жерде алғаш рет активтер мен міндеттемелер туралы декларация тапсырылғаннан кейін әрі қарай тек жаңағы мүлік пен кірістер мен мүліктер туралы декларация тапсырылады. А сол декларацияда көрсетсе болады, иә? Сол жерде енді көрсетіп, әрі қарай жалтармай барлық объектілерін көрсетіп отырады. Жақсы. Енді бұл жерде халықта көптеген сұрақ болып жатыр, әлде де болуы мүмкін. Мейлінше ресми органдардан ақпарат алған дұрыс. Жалпы барлық аудандарда кірістер органдары бар. Астана қаласының өзінде барлық ауданда кірістер органдары бар. Сондықтан егер қосымша сұрақтар болып жатқан жағдайда міндетті түрде кірістер органдарына жүгініп қажетті ақпарат алса болады. Немесе келе алмаған жағдайда онлайн әлеуметтік желілер арқылы кіріп те ақпарат алса болады. Немесе онлайн жүгініп сұрақ қойса да обращение дейміз ғой. Солай жасаса болады. Жауап береміз, иә, өткені. Жақсы. Иә. Жақсы, көп рахмет. Өкінішке орай бізге берілген уақыт осымен тамам болды. Мен ойлаймын, бұл сұрақты біз тағы да кеңінен талқылайтын болармыз. Өйткені әлі 42-ке дейін біраз уақыт бар. Біздің редакциямызға да келіп жатқан сауалдар көп, дәл осы декларация тапсыруға қатысты. Ал бүгін ең бастысы, біз қазір шу болып жатқан, қазір халықты бір ойландырып тұрған мобильдік аударымдарға қатысты, иә, біраз жақсы ақпараттар бердік. Сондықтан өзіңізге алғыс айтқым келеді, бүгін студиямызға келіп пікір білдіргеніңіз үшін, ақпарат бергеніңіз үшін. Ардақтағайын, ертең жүздескенше қоштасамыз. Ел аман, жұрт тыныш болсын.